Армысыздар, құрметті ғаламтордағы қауым, біздің тұрақты көрермендер. Бағдарламамыздың бүгінгі санының қонағы еліміздегі белді продюсерлік орталықтарының бірі, жұлдыздар жасайтын продюсерлік орталықтарының бірі, Shine Star Production продюсерлік орталығының атқарушы продюсері Гүлнәр Мамасарипова. Гүлнәр, рахмет сізге бүгін уақыт тауып келгеніңізге. Мен өзім продюсер деген сөзінің мағынасын түсінгенім осы жақында. Әлі де анықта көпсі продюсер деген кім деген сұраққа дұрыстап жауап та бере алмаймыз. Ал атқарушы продюсер деген кім? Сіздің сол орталықтағы қызметіңіз қандай? Не істейсіз сонда? Жалпы бізге продюсер деген дипломы бар, белгілі бір оқу орнында білім алған. Ондай бізде Қазақстанда адам бар екеніне күмәнданамын, өйткені біздің оқу орындарында ондай көбінесе жаңағы журналист болып шығады, редактор болып шығады, немесе басқа да мамандықтардың иесі болып шығады. Продюсер бұл бізге шетелден тәуелсіздік алғаннан кейін бүкіл әлемдік тәжірибеде бар маман ретінде, тұлға ретінде келген түсінік. Сондықтан да бізде жалпы продюсер деген мамандықтың бірнеше жаңағыдай салада өзіндік бір сипаттамасы бар. Біреу әншілерге продюсерлік етеді, телепродюсерлер бар, кинопродюсерлер бар. Да? Жалпы продюсер дегеніміз бұл шоу-бизнесті өндіруші менің түсіндігімде. Ал атқарушы продюсер дегеніміз сол өндірістің дүниеге келуіне, тыңдарманға, көрерменге жетуіне әсерін тигізетін адам. Өйткені атқарушы продюсердің мойнында кез келген жобаның жемісті болуы, жеңісті болуы, нәтижелі болуы атқарушы продюсердің иығындағы мәселе. Оны әркім әртүрлі ондай бір шек жоқ. Не продюсер, атқарушы продюсер мына мәселелермен айналысады, басқалар мына мәселемен айналысады деген. Ол үлкен корпорацияларда болуы мүмкін. Рахмет. Ал кішкентай ғана сондай бір сіздердің орталықты кішкентай ғана деп айтуға болмайды. Негізі шын мәнінде біздің жасап жүрген шаруаларымыздың барлығы Аллаға шүкір бүкіл көрермендерге, тыңдарманға жетіп жатыр ғой. Негізі бұл кішкентай ғана үйіп отырған ұжым, сол продюсерлік орталықтың тізгінін ұстап тұрған төрт ақ адам бармыз, оның барлығы өзіміздің нәзік жандар, барлықтарыңыз білесіздер ғой бұл продюсерлік орталықтың жетекшісі кім екенін. Баян Есентаевадан басқа танымайды көпшілік. Баян Есентаева жалпы продюсерлік ететін, жетекшілік ететін, да, идеялық генератор дейді ғой. Одан кейін музыкалық продюсеріміз бар, Бағым Мұхитденова. Ол екеуінің туған апалы сіңлілі екені ешкімге жасырын емес. Бағым Мұхитденованың кәсіби деңгейінің жоғарылығына ешкім шүбә келтіре алмайды. Қазақстандағы нөмірі бірінші продюсер деп, музыкалық продюсер деп айтсақ, мен ойлаймын, біздің жұлдыздарымыз да, мен деген шоу-бизнестің өкілдері де оған күмән келтірмейді шығар деп. Одан кейін мен, жалпы мен мынау көбінесе ана тіліміздегі, қазақ тіліндегі жобаларды жетекшілік ететін. Солардың барлығы, бірақ жобалардың барлығы қазақша өте тамаша шығады, сапалы, мағыналы өнімдеріңіз. Содан кейінгі төртінші адамымыз біздің мынау ұйымдастырушылық жағына жауап береді. Ол да бір үлкен сала, ол жаға ақсап жатса жобаның жемісті болуы екі талай. Ол Меруерт Есен бұрын әнші болған, Бағым Мұхитденова екеу Емірен деген дуэт болған кезінде музыкадан хабары бар, шығармашылық адам. Міне осы және де жаңағы біздің неміз бар, Баянның серіктесі бар, Майра Досполова деген. Осындай бір 4-5 адамның айналасында жасалып жатқан дүниелер. Мына сіздердің жасап жатқан жобаларыңыз, атап өтетін болсақ, Саз әлемі бағдарламасы, сериалға шығып жүрік, екі фильм, сериал, одан кейін КТК-да жақында мюзикл болды, содан кейін тағы қандай жобалар көп қой. Солардың жасап жатқан осы сіздер төртеуіңіз. 4-5 адам шындығына келген кезде. Бұл жерде мынандай ғой, дүниенің бір сондай бір сапалы болып шығуы үлкен бір отрядтың жұмыс істеуіне байланысты емес. Ең бастысы идея. Жаңағы айтады ғой, Баян Есентаева, жалпы ашығын айтатын болсақ, Баян Есентаеваны жақсы көретіндер бар, жек көретіндер бар. Екі топқа бөлініп алған қоғамда бір сондай бір топтар бар. Олардың не үшін олай бөлінгенін бір Құдай білсін, да, шындап келген кезде. Мен өзім таңғаламын. Неге? Ода тұрған енді бұл болады ғой, біз негізі, егер Баян Есентаева ер азамат болатын болса, бұл
дәл бұндай бөлінушілік болмаушы еді, барлығымыз оралап, жаңа жақсы көруші едік. Бұл жерде менің ойымша жеке мынау әйелдік философияға байланысты. Баян Есентаеваны жақсы көретінде, жек көретіндерде, түптеп келген кезде әйел азаматтар, қыздар, әйелдер, одан қашып құтыла алмаймыз, ол біздің табиғатымыз, өзімізден сұлу нәрсені көрсек, іш тартып қаламыз, өзімізден төменді көрсек, басымызды көтереміз деген сияқты. Ол таза әйелдің философиясы. Сондықтан да мен өзімнің құрбым ретінде, адам ретінде мен шынын айтсам іште күйзелем, және де таңғалам Баянның соншалықты жаңағы негатив деп айтып жатамыз ғой, соншалықты бір теріс пікір ойларды көтере біліп, ішінен соны жұта біліп, бойына сіңіре біліп, ары қарай жүре білуге сондай бір жігер тапқанына таңғалам. Сондықтан да бұл жерде жаңағы мен осы жерде пайдаланып айтқым келіп отыр. Біз қазақтар қашанға дейін біз тіл білмейді деп адамдарды айыптайды екенбіз. Жауыр болды әбден. Сол бірінші айып, сол тіл білмейді деген. Иә, тіл білмейді дейміз да. Бұл негізінде өте жауыр болған. Мен мысалға қазақтың тілін 200-300% білетін адаммын да. Және де мен сияқты сондай білетін адамдардың көп екеніне мен күмәнім жоқ. Бірақтан да сол бәріміз біле тұра, сөйлей тұра, отбасы ошақ қасында майын тамыза отыра, бала шағамызды қазақша тәрбиелей отыра, қазаққа не беріп жатырмыз? Міне осы сұрақты әркім өзіне қою керек. Абай атамыз айтпақшы, ең жеңіл тір шаруа ол біреуге ақыл айту да. Сондықтан да кез келген адам біреуді тіл білмейді, немесе тағы бірдеңе дұрыс емес деп айтпас бұрын, ең бірінші адам өзіне сұрақ қою керек. Ал мен не істедім дәл қазіргі сәтте, менің қолымнан не келді? Мен халқым үшін, жарайды халық демей ақ қояйық, ауылда тұратын болса 5-6 ауылдасым үшін бір жақсылық жасай алдым ба деген сияқты өзіне сұрақ қоятын болса, ол адам ары қарап тілін безектетпесе еді. Оның бәрін тәрбие ешкімде, мен бұл біздің ұлттық трагедиямыз. Оны тәрбиелей аламыз ба, алмаймыз ба, мен оған ешқандай жауабым да жоқ шындығын айтқан кезде. Бірақ біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз, біз ақпарат заманында өмір сүріп жатырмыз. Мысалы бұрын үлкен студияларға келіп, үлкен-үлкен камера, софиттердің жарығында интервью беріп қана халыққа жететін болса, қазір міне кішкентай ғана бұрышта интернет арқылы пікіріңді білдіруге мүмкіндік бар. Дәл осындай дамыған заманда өмір сүре отырып, біз Twitter қолданамыз, біз Instagram қолданамыз, біз Facebook қолданамыз, біз ВКонтакте қолданамыз қарап тұрған кезде. Мыңдаған, миллиондаған сайттарды қараймыз. Соның бәрін қарай отырып, неге біз ең болмағанда өзімізді ұлт ретінде тәрбиелей алмайды екеміз деп ойлаймын да, жаныма бататын нәрсе сол. Ең бастысы мысалға мен ойлаймын, тіл білмеген адам ұлттың сатқыны, немесе мәңгүрт, немесе тағы біреу деп ешкімнің айтуға хақысы жоқ. Дегенмен тіл білмесе де ол кісі жақсы жобалар жасады. Ең бастысы санада. Ұлтқа деген сүйіспеншілік барлығы жүректе, санада болады да. Кез келген нәрсе бар. Я Баян осы кезге дейін қазақ тілін үйреніп алса несі кетті деген де әңгімелер айтылады да. Я оны мен де келісемін. Ол кез келген, мысалға мен ағылшын тілін үйренемін деп шетелге шыққан сайын өзіме сөз беремін. Жаңа көзің бақырайып тұрасың, не сұрарыңды білмейсің, жаңа нан суыңды білесің. Содан ойлаймын, қап әттегенай осыдан Алматыға келем да, бәрін жинастырып қоям, ағылшын тілін үйренем деймін. Содан келгеннен кейін бәрі ұмытылады. Шаруа көп. Шаруа көп. Сонымен тағы келесі сапарға дейін сол кетші қалып қойды. Сол сияқты ғой, бұл деген түйкі тіршіліктің нәрсесі. Мысалы біз бақытымызға орай ауылда өстік, бақытымызға қарай әже тәрбиесін көрдік, ата тәрбиесін көрдік, біздің бойымызда бар. Ал ондай тәрбиені көрмеген, ауылды өмірінде көрмеген адамдар үшін оның барлығын орта жастан асқан кезде үйреніп аламын деу, мысалы физиологиялық тұрғыдан алып қарағанның өзінде өте күрделі. Сондықтан да ең бастысы ұлтқа деген жүректің болуы, ұлтқа деген махаббаттың болуы, намыстың болуы. Мен мысалға айтам ғой, біз мысалға мәншіктер, әлия бар, мәншік бар, тағы да басқа қазақтың батыр қыздары бар, жаңағы аңыздардан оқығандарымыз бар қарап тұрған кезде. Солардың барлығы біздің қазақта бұрын болып өтіп кетіп, қазір қазақ ешқандай бір ерліксіз, батырсыз қалған халық сияқты. Оның барлығын ойластырып, соның барлығын суреттеп жүрген өзіміз шындығына келген кезде. Ал заман өзгерді, уақыт өтті дегенмен адам сол күйінше қалды ғой, қазақ күйінше қалды, ұлт ретінде бар.
өткенде ғана 17 миллионға жеттік деп жатырмыз. Олан асыр даламыз бар, қазақ бар. Сондықтан да ол қазақтың ішінде батыры да бар, данасы да бар, ақылдысы да бар, ақыны да бар, барлығы бар, сұлуы да бар. Әркім өз заманының кейіпкері. Біз тек қана бүгінімізді көргіміз келмейді, өткенімізбен өмір сүрген жақсы көретін халықпыз. Жалпы біз пессимист халықпыз, соны мойындауымыз керек. Жылағанды жақсы көреміз, мұңландырды жақсы көреміз, деген сияқты нәрселер. Оны ешкім жоққа шығара алмайды. Бірақ дегенмен де жаңағыдай нәрселерге келген кезде ойлауымыз керек та, мен ылғи да айтам. Егер де дәл қазір құдайым сақтасын, бірақ қазақтың намысын жанитын бірдеңе болатын болса, ең бірінші алдыңғы қатарда тұратын қыздардың бірі Баян болар еді деп ойлаймын. Өйткені оның дәл қазақ тілді бағдарламаларды шығаруына ықпал еткен сол ішкі намыс болатын. Біз жасыратыны жоқ, шоу-бизнесті қазақ және орыс тілді шоу-бизнесте бөлінеді. Сосын жаңа 2 жұлдыз деген бағдарлама түсірілді осыдан 4-5 жыл бұрын. Сол кезде ең бірінші жаңағы тырнақалды бағдарламасын жасауға мен мысалы өзім бас редактор болдым сол бағдарламада. Баян жүргізуші болды. Сондай сол кезде мысалға қатты білінді. Жаңағы біздің қазақтар Мейрамбек бар, Сәкен бар қатысқан, Иманбаевамыз бар. Одан жаңағы орыс тілділерден келгендеріміз бар. Үстіп келген кезде жалпы түсіру алаңының өзінде техникалық персоналдың тарапынан болсын, кімнің тарапынан болсын, мына көрініп тұрады да, өздерін кенже сезініп тұрғандары. Қазақ тілді әншілердің да. Өйткені жаңағы ол жерде барлығы техникалық жағынан болсын, басқа жағынан болсын, барлығы орыс тілінде жүргізіледі, орысша сенімен сөйлеседі, сен ойыңды дұрыстап жеткізе алмайсың деген сияқты. Мен бұның бәрін жаңағы кішкене әсірелеп айтып жатырмын, жалпы сондай сезіледі. Одан кейін бізде түрлі музыкалық жүлделер өткізіліп жатты, мысалы Хит ТВ телеарнасы болсын, Муз Зон болсын да, солардың жаңағы жүлдегерлердің, номинанттардың арасында ылғи орыс тілді әншілер болды. Мысалға түптеп айтқан кезде Жігіттер, Музарт деген топтар сол кезде дейді атағы Қазақстан жарып жатқан кез, бірақ олар ешқашан болған емес, олар болса да жеңген емес деген сияқты. Сондай-сондай шараларға жиі баратынбыз да, и сондай кездерде Баян айтады, неге бұлар, неге қазақтар қайда? Мысалы Иманбаеваның жасап жатқан тірлігі Дильназ Ахмадиевадан кем ба деген сияқты. Неге тек қана Мақпал Исабекова, неге тағы да басқа жаңағы 101 деген топ, неге дәл сондай орысша әндерге жаны жақын біздің қазақ әншілері ғана болды ондай жерлерде. Ал шындап келген кезде халық кім тыңдайды? Халық қазақ тілінде ән айтатын әншілерді тыңдайды. Ал оларды елеп еңбегін марапаттап жатқан ешкім болған жоқ. Дәл осындай намыстан туындап ең бірінші біз саз әлемін жасаймыз деген кезде Баян айтқан. Қазақтарға, тек қана қазақтарға, қазақ тілінде ән айтатын. Айта берсін, Мамбет десін, жаңағы неше түрлі әңгімелер айтылады ғой қазақ тілдерге байланысты. Ол жасырын емес, оны бәріміз мына Құдайға шүкір мына Твиттерден қарап жүрміз, өзіміздің қара көздеріміз бір-бірін солай атайды. Оның себебі қазақта ода тұрған ештеңе жоқ. Жаңағы урбанизацияға ұшыраған қазақтар бар жоқ ауылдан. Мен мысалы айтам, мен ауылдан көшіп келгеніме Құдайға шүкір 25 жыл болыпты Алматыға да. Мен ауылға барсам, мен ешқашан өзімді қалалық адам ретінде сезіне алмаймын. Өйткені мен сол жерден шығып отқан тамырым сол болғандықтан, мен сол жерге барған кезде дәл осы 25 жыл бұрын қандай болсам, дәл сондай мінез қылық көрсетуге тырысам. Ол деген сенің төменге қарап жүруің емес, сенің құрметің туған елге деген. Өкінішке орай ондай адамдар бізде өте аз. Бізде жаңағыдай биткен адамдар бар, жаңағы көп нәрсені білетін, заманына сай, өздерін солай ойлайды. Олар өмірінде ол жалпы айтып жатырмын. Шоу бизнесте де бар. Бізде вообще түптеп келген кезде мынау қоғамды бөлудің өзі ақымақтық та. Шоу бизнес немесе той бизнес немесе басқа адамдар деп алып қарауға болмайды. Барлығы Қазақстан қоғам, ортақ қоғам. Біз мысалға шоу бизнесті бөлек тәрбиелейтін болсақ, жаңағы басқа бір инженерлік саланы бөлек тәрбиелейтін болсақ, ешқашан ортақ қоғамды тәрбиелей алмаймыз. Сондықтан да қазақ ең біріншіден қазақты кемсітуін, немесе аяғынан тартуын, сыртынан күлуін, мысқылдауын қоймайынша жаңағыдай бола береді. Бірімізді біріміз кекетеміз, бірімізді біріміз мұқатамыз. Басқа ұлттың өкілдері ешқашан біз туралы олай айтпайды. Айтуға олардың дәттері бармайды. Өйткені олар біздің елімізде тұрып жатыр. Оның барлығын айтатын өзіміз, оны мойындауымыз керек.
Сондықтан да дәл осы нәрселерге, осы нәрселер қамшылап, біз саз әлемін жасаған кезде, қаншама орыс тілден айтатындар, бізде қатысайықшы деп. Саз әлемінің арқасында өмірінде қазақша айтпаған топтар қазақша ән жаздырды. Соған қатысу үшін, тек қана қазақша айтылу керек деп, бұл баянның өзің ең алғашқы талабы болатын. Керек емес, егер де орыс тілді, орыс болсын, орыс тілді әнші болсын, саз әлеміне қатысқысы келе ме, қазақша хит берсін. Сол кезде келіп қатысады. Айтпесе, жоқ жабық деген сияқты. Сондай талап ең басында болды. Енді биыл үшінші рет өтеді, екі жыл саз әлемінің рейтингісі өте жоғары болды, оны ешкім жоққа шығара алмайды. Бірде бір жаңағыдай продвинутый әншісіз-ақ саз әлемінің деңгейі үлкен жоғары деңгейге көтерілді. Бірінші, екінші, үшінші маусым болып жалғасып, бірнеше маусымда болып өздеріңіз жоспарларыңыз бе әлде? Жалпы ең бірінші бұл жаңа айтып отырмын ғой, қазақ тілді әншілерге байланысты номинация жүлде жариялау. Біз саз әлеміне дейін ғашықтар әлемі журналы шыққан кезде, журналдың шыққанына бір жыл болған кезінде баян айтты, осылай неге біз осы журналдың шығып жатыр, әр журнал жаңа презентация жасап атады, біз әлі халыққа бетіп әдемілеп көрсеткен жоқпыз, бірдеңе ойлап табу керек. Сол кезде біздің ойымызға тура келген жаңа номинация жабық шараға ұйымдастырайық, тек қана әншілер келсін, еңбектері еленсін деп, Майра Ілиясова бар, Мақпал Жүнісова апамыз бар, Жұбаныш бар, Сәкен бар, Мейрамбек бар, Айгүл Иманбаева, біраз осы жаңағы мүйізі қарағайдай өнер тарландарын жинап, солардың назарына біз бердік жаңа номинация бойынша. Үздік топ, үздік әнші қыз, үздік әнші жігіт деген сияқты. Жаңағы мынандай мүсінін дайындаттық, барлығын жасадық. Бірақ ешқандай жаңағыдай дабыра қылмадық. Көрсетпеді, халыққа көрсеткен жоқ. Біз тек әншілердің ортасында паладиум деген жерде арнайы дресс-кодпен, дәл сол кездегі әншілердің көзінің жалыны, киімдерінің әдемілігі, жаңағы смокинг киіп келіп барлығы. Сондай бір әдемі кеш болған. Ең бірінші қазақ тілді әншілердің өзіне ғана тиесілі сондай раут болды да қарап тұрған кезде. Соны өткізгеннен кейін ол жерге біз бірнеше телеарналардың басшыларын да шақырғанбыз, жай қонақ ретінде. Кейін Еларна телеарнасының жетекшісі Айгүл Бүкей айтты, қыздар, қазақ тілінде музыкалық жобаларың болса, ұсыныстарың болса, бізде жақында байқау жарияланады. Жасап көріңдер деп. Соны біз жаңағы бір жыл бұрын өткен нәрсені, біз ол журналды жылма жыл өткіземіз деп туралап қойғанбыз. Соны теле өнім қып шығарса қалай болар екен деп, соны кеңейтіп, идеясын бәрін нобайын жасап, алып бардық, олар бірден қолдады. Бірден қолдады, ал қыздар, сендерге құдай қуат берсін, жасап көріңдер деді. Міне, сол бірінші бағдарламасы эфирге шыққаннан бастап, бұл нонсенс болды қазақ телевизиясындағы. Адамдардың оған деген пейілі, жаңағыдай тілек айтып, жұрттар жазып, дауыс беріп, өте сондай белсенділік танытты. Жаңа апаларымыз соңғы пенсиясын жіберіп, дауыс беріп, тіпті жаңа мен күлем порталдан шығарып алып жатамыз ғой, кімге қанша дауыс келіпті деген кезде. Жаңа апаларымыз текспен жібереді. Сырым балам, бақытты бол, мен жасым 86-та бәленбайда Ақтөбеде тұрам деген сияқты. Сондай бір адамдар тек жазады, оны әнші оқымайды, ешкім оқымайды, ол тек қана статистика ғой. Сонда да болса қазақтың сол ақ жүректілігі ғой, сол бір жеткізіп қалғысы келіп, соған бір тікелей бір канал сияқты қабылданды да. Сондықтан да саз әлемінің кез келген жалпы жоба, егер халықтың жүрегіне жететін болса, ол жеңісті жемісті жоба. Саз әлемінің бір ерекшелігі оның ана жүргізу стилі, жаңағы әділ қазылар, сын айтушылар бөлек-бөлек болады. Олардың барысы бағдарламаның оның сценарийін сіз жасасыз ғой басынан аяғы? Иә, сценарийін мен жазамын толығымен. Ол жерде бірінші кезеңде біз Тұрсынбекті шақырылған болатын. Ол кезде Тұрсынбектің сол кестесіне жақсы келіп, айымыз оңынан туып, сол кезде келіскен. Сол айтатын әзілдерін, баянның онша қазақша білмейтіндігінің өзін қазақ әзілмен әдемілеп жабыстырып жіберу деген сияқты нәрселердің бәрі бірінші маусымда соның барлығы жақсылап жұмыс істеді. Екінші маусымда Тұрсынбектің жаңа гастрольдік сапарларына байланысты келісімін бермеді. Сондықтан біз жаңада ой баян Тұрсынбек жүргізбейтін болды, саз әлемін ешкім көрмейтін болды деген адамдар болды. Бірақ мен өз басым ойламаймын ешқашанда. Кез келген жобаның тағдыры бір адамға байланысты емес.
орны толмас дүние жоқ дейді ғой. Иә. Сондықтан да ойландық. Өзі де көп айтады ғой жаңа. Иә, незаменимых не бывает дейді ғой. Егер де адамның өзі солай келісімін бермей жатса, уақыты болмай жатса, не істейсің енді? Етегің жасқа толтырып, қайғырып отқаннан ештеңе жоқ, өмір жалғасып жатыр. Егер де дәл Тұрсынбек сияқты тырылдап тоқтамайтын болмаса да, демек басқа жағынан алу керек болды. Ары ойландық, бері ойландық. Жаңа аудиторияны зерттедік, да? Қыздарға кім керек, ер азаматтарға кім керек деген сияқты барлығын жаңа Марат Әлбаевпен айқын таңдадық, ұзақ уақыт дайындық жүргіздік. Дегенмен өздерінің бір қандай да бір кейіптері пайда болды, мен ойламаймын сәтсіз шықты деп. Екеуі де сондай бір еркін, жап-жақсы, Ресейде мысалға Пугачева мына жерде отырады да, Киркоров жүргізіп тұрады, керемет жүргізуші емес қой, бәріміз көрдік қой фактор аданды. Ешқандай да жүргізушілік қасиеті жоқ, қабілеті жоқ, қақиып тұрады да, бір-екі жаңағы Аллаға екі сөз айтқаны ведущий мысалы. Но есть рейтинги да қарап тұрған кезде. Ал неге біз ылғи да ойбай сен тек қана теле жүргізуші болуың керек, сен әнші болуың керек, сен мен огородыма түспе, дәл осы ғой біздің қазақтікі да, қызғаншақтық бірінші кезекте. Соны жаймен деп бұзып жатырмыз. Мен өзім ең бірінші соның несім, бастамашысымын, дәл сондай стереотиптер. Мысалға айтады, неге Баян Есентаева барлық жерде көрсете береді дейді да, мысалға. Иә, мен де соны сұрайын деп отырдым, сериалдарда мысалға, былтыр қарап тұрсақ, ол адамның өзінің жаңағы айтады ғой, коэффициент популярности дейді орыстарда. Орыстарда да бар мысал, жоқ, орыстарды қоя қояйықшы, әлемді алайық та мысалға. Неге Анджелина Джоли түсе береді фильмдерге? Неге Пенелопа Круз түсе береді фильмдерге? Саусақпен санарлықта қарап тұрған кезде. Жас әншілер 10 жылда бір келеді, 5 жыл актрисаларды, жас Скарлетт Йоханссон сияқтылар. Брэд Питт әлі күнге дейін секс символ мысалға. Неге? Өйткені халық ең бірінші жақсы көріп қалды ма, халық сол адамдарды әртүрлі кейіпте көргісі келеді. Демек олар басқалардан талантты ең бастысы. Олар соны мойындай біледі. Неге мысалы Ксения Собчак пен Тина Канделаки әлі күнге дейін жаңағы медиа вумен қарап тұрған кезде, да? Солардың күнделікті солардың өмірінен бірдеңе біздің құлағымызға жетіп атады. Ал неге біз жалғыз Баян Есентаеваның дәл сондай белсенділігін көтере алмаймыз? Мен соны түсінбеймін. Егер сенің қолыңнан келсе, сен де шық, сен де жаса, сен соған бәсекелес болшы. Иә. Сол кезде ол мүмкін қоятын шығар ондай белсенділігін. Деп ойлаймын да, мысалы былтыр менің өзіме журналистер сұрақ қояды. Неге Баян Есентаева шыға береді барлық жерге? Мен айтам, 7-ші арнада «Танцы со звездами» Баян Есентаева өз заявка берген жоқ қой. Өздері шақырды да. Мен өзім бірнеше рет келіссөзге бардым. Біздің графигіміз өте тығыз болды, біз сериал түсіріп жаттық, бізде саз әлемі болып жатты. Біз айттық, жоқ, Баян қатыса алмайды деп. Жоқ, міне осы Баян керек бізге, не істесеңіздер де міне керек бізге деген жалынып, кәдімгідей қатысуға тура келді. Мысалға ол да үлкен еңбек, ол бір-екі па жасаудың өзі еңбек. Демек сұраныс бар. Иә, сұраныс бар да. Одан мейлі оны алып қараңыз. Саз әлемінде ең басында ол жүргізушілік болып, жүргізуші болды. Баянның өзінің көрермені бар, олар оны іздейді. Мысалға біз үшінші немесе төртінші кезеңде Баянды алып тастап көрейікші, ол дәл сол Баянның орны ойсырайды. Өйткені біздің ауылдағы кісілер, мысалы менің жеңгелерім айтады, Баянның көйлегіне қарап отырамыз, сырғасына қарап отырамыз, адамдар әдемілікті көргісі келеді. Оны да бере білу керек, ол да рейтинг. Қарап тұрған кезде ол да имидж, да? Қазақша сөйлеп тұрып, дым талғамы жоқ, дым киімі жоқ, дым әдемілігі жоқ, қызды шығарып қойғаннан пайда жоқ. Ондайлар бізде өте көп, оны жасырудың қажеті жоқ. Баян өзі емес, қыздары бар, олар да барлық жерге көрсетеді. Енді Баян, мысалға Баян өзі продюсерлікпен айналысады, да? Жаңа ең басында айтты ғой, Мейрамбек Беспаевты түсірді, өйткені ақша тапқысы келді деп. Дұрыс, оны ол жасырмайды да. Ең бірінші біз кино түсіреміз деген идея миымызға келген кезде, Мейрамбектің біз творчествосын барлығын білеміз, адам ретінде жақсы араласамыз бұрыннан, екі жұлдызды адам мысалға сондай бір қабысқан қарым қатынастар шығармашылық жағынан да. Соны айтқан кезде мен өзім күлкім келеді, егер де жаңа біздің оңтүстік жақтың қызы болса, шамалы майдалап, мен осы Мейрамбектің сондай халықтың жүрегінен орын тапқан әнші екенін білемін, Мейрамбекті тарихта қалдырғым келді деп айтуға болушы еді ғой. Халық сенетін еді, халық жейтін еді ондай жауапты. Жоқ, Баян айтады, мен ойландым,
кім қазаққа кім керек, Мейрамбек керек. Кім үшін кинотеатрға кеп, 1000 теңгесін алып келеді адамдар, Мейрамбек үшін алып келеді. Міне, мен сол үшін Мейрамбек таңдадым, я мен ақша тапқым келді, дейді, солай айтады. Міне, сонысы мен ұнамайды қарап тұрған кезде. Тік мінезді, шындық айтатын мен ұнамайды. Ал мысалға жаңағы айтады, неге саз әлемінде баянның қыздары қатысады? Жоқ, баянның қыздары ол шоу-бизнесті продюсер, оның бірнеше көп емес қой өзі, кешіу, Іңкәр тобы, Айлан болды ол да қазір жоқ, мысалға Шайын тобы жоқ, Айгүл Иманбаева. Олар мысалға ешқандай халық танымайтын, баян қаншама ақша салса да атағы шықпай жатқан топ бола тұра қатысатын болса, онда сөйлеу керек та. Ал хит беретін кім? Кешіу. Қыздар топтардың арасында ең үздігі кім? Кешіу. А кешіуге кім қазір бәсекелес бола алады? Оны ешкім айта алмайды. Индиго ма, текила ма, кім? Асыл тобы ма? Вокалдық тұрғыдан болсын, хореографиялық тұрғыдан болсын, жаңа музыкалық материалдың сауаттылығынан болсын, қыздардың сырт кейпінен болсын, олардың дүние танымынан қай жағынан алып қарасаңыз да оларға бәсекелес жоқ. Оны мойындағымыз келмейді, оны ашық, мен мысалы ашық айтып отырмын да, ол ешқандай жаңағыдай скромность не украшает наше время никого. Шынын айтқан кезде. Оны үйтіп алып қарайық. Айгүл Иманбаева. Айгүл Иманбаева баянға продюсерлікке келгенге дейін актриса болған. Оған дейін әншілік жолын кішкене салып қойған әнші болды. Оны кез келген қазақтан ұйтты. Енді Иманбаеваның Есентаеваға продюсерлік қатысы болғандықтан ол сахнадан түсіп қалу керек па? Міне, көрдіңіз ба? Сұрақ қоя отырып, жауабын ешкім ойламайды. Тек қана біз айтамыз, неге? Неге жаңағы баянның қыздары шыға береді дейміз? Мысалы, жаңағы сериалдарда мысалы, Кәмшат Жолдыбаеваны алайық. Ол жерде мысалы, ең бірінші ғашық жүрек түсіретін кезде, Мөлдіра Өлбекова ойнаған кезінде, біз Әлия Телебарисова, кім? Кәсіби актрисаларға... Кәсіби актрисаларының барлығын көргеміз, барлығын көргеміз. Оны ешкім жоққа шығара алмайды. Барлығы Сағаты Василь. Тағы бірнеше актрисалардың барлығы келген проба жасауға. Өте алмады ма сонда? Ешқайсы өте алған жоқ. Кәмшаттың образын... Кәмшаттың образына келетін болса, Кәмшат Шайын продакшн орталығына келгенге дейін Біржан Сал фильмінде ойнаған. Бар екен оның актерлік. Сондықтан да оның актрисалық тәжірибесі баянға келгенге дейін бар. Ал Жанар Дугалованы алатын болсақ, бұл Мәскеудегі ГИТИСТ-ті актерлік факультетін қызыл дипломға бітірген. Актриса. Біздің кәсіби актриса. Ол Мәскеудегі бүкіл жаңағы орыстардың астанасындағы бүкіл баяғыдан қазірдің өзінде ең авторитет жоғары, беделі жоғары вуздардың біреуін қызыл дипломға бітірген актриса кәсіби. Ал енді осының бәрін түптеп былай шеңберлеп көріңізші, ол қыздардың фильмде ойнауға хақысы бар ғой. Әрине бар. Әрине бар. Сондықтан да олар тек қана баянның проекциясы болғандықтан емес. Мысалға біз қазір Трактористің махаббат деген сериалмен өндіріске түсеміз, құдай қалса, үш күннен кейін түсірілім басталады. Кәмшат Жолдыбаева ойнайды. Біз ол жерге кімді көрмедік? Қаншама актрисаны көрдік. Тюз бар ма, Әуезов театры бар, Мандрам театры. Кастинг жарияладық. Кастинг жарияладық, келдік, бәрін проба жасадық, мысалға қарап тұр. Біреуге лоск жетпейді, біреуге түр жетпейді, біреуге фигура жетпейді. Бұл экран деген нәрсе бәрі идеалны болу керек қой. Образ бар, белгілі бір да. Ол әдемі кине біледі, ол сондай адамдарды былай-былай қарайды, басындағы образы да сондай бір. Ешқандай бір кемшілік жоқ, сырт мүсінінде адам болу керек. Ол да бізде өте проблема. Қарап ойлап қараңызшы, біз қазақтың қыздары аяғымыз қысқа, бойымыз қысқа болып келеміз. Шындығын айтқан кезде. Ал сахнадан біз аяғы ұзын әдемі қыздарды көргіміз келеді. Ал ондай қыздар өте аз. Біз мысалға кешіу тобына кастинг жарияласақ, бір рет 800 қыз келген. 800 қыздың ішінде бірде бір қыз болмаған.
Бұлардың барлығы жаңағыдай Камшат пен Айдана біз ең бірінші ғашық жүректі түсірген кезде олар ән айтамыз деп келген жоқ, олар киноға түскілері кеп келген. Сол кезде біз жаңағы біздің басты кейіпкеріміз әнші қыз болу керек болды, сон әншілік қабілеті бар қыздарын бәрін тыңдап көруге мәжбүр болғанбыз. Сол кезде біз Айдана Меденова мен Камшатты резервқа алып қалғанбыз. Олар киноға түскен жоқ, бірақ олардың бойында әншілік бар екен, Бағы Мақсатқызы көрді, мына екі қызды қалдырамыз деді. Бізде ылғи резерв бар. Одан кейін ол қыздар біздің продюсерлік орталықтың есебінен вокалдан сабақ алады. Күнде мысалы вокалистке береді, осы қызды ашу керек деген сияқты. Міне, бір жарым, біреуі бір жарым, біреуі екі жылдай жүрді. Ал Жанар Дугалова өзі жаңағы гитисті бітіріп келген екен, Астанада президент оркестр жұмыс істеп жүрген кезде екен, оны музыкалық ортадағылар солай кеңес берген Бағы Мақсатқызына, тыңдап көріңіз, бір қыз барады деп. Ол да солай резервте жүрген. Сондықтан да жаңағыдай айтып отырмын ғой, аяғы ұзын, бойы ұзын, түрі әдемі, аузын ашқан, жаңағы түрі аузын ашқанға дейін де, ашқаннан кейін де әдемі болып қалатын адамдарды табу өте қиын. А сіздер қайсына көбірек мән бересіздер? Түріне, әдемілігіне ме, әлде ең бірінші вокалына? Бірақ қай қыздарыңызды, қай жоғыларыңызды қарасаңыздар, бәрі айдай сұлу қыздар. Енді сол өздеріңіз жасайсыздар ғой қыздарды сөйтіп. Баян айтқан бір қыздардың бәрін мен жұлдыз жасаймын, мен таппаймын оларды, мен жасаймын деп. Қыздардың барлығы олардың бойында әрине табиғи талант болу керек. Олар бір, білесіз бе, мынау жаңадан бүйтіп атқылап шығып жатқан бұлақтың бір кішкене ғана бөлігі сияқты ғой басында. Оны көретін бар, көрмейтін бар. Егер көрсең, жаңадай айтып отырмын, өте қиын. Сырт келбетіне байланысты өте қиын ең біріншіден. Бізде ән айтатын қыздар өте көп. Сондайды көрген кезде, қандай да бір мынандай сәулесін көрген кезде, жаңағы қызды басталады. Шашын дұрыстау, бетін дұрыстау, косметологқа жіберу, фитнесқа апару, жаңағы қыздарға жан жақты сабақ береміз. Мен мысалы өзім қыздардың жаңағы интервью беруіне қалай өзін ұстау керек, не айту керек, қандай сөздер айту керек, тавтологиядан қалай құтылу керек деген сияқты жаңағы сауатты сөйлеу керек деген сияқты нәрселер бойынша ылғи да айтып отырамын. Соның кез келген жаңағы журналдарға сұхбат берген кезінде ылғи бекітуге жібертіңдер маған деймін. Өйткені құдайға шүкір біздің журналистерімізде асқан сауаттылықпен ерекшеленіп тұрғаны аз. Сондықтан да барлығы түптеп келген кезде мынан сондай бір жиынтық образ пайда болады. Олардың жаңағы әншілік шығармашылық жағына Бағы Мақсатқызы жауап берсе, жалпы концептуалдық тұрғыдан топтың образы қандай болады, портреті қандай болады, қыздар қандай болу керек, олар қалай киіну керек, олар өздерін қалай ұстау керек деген сияқты мәселелердің бәрін жалпы жетекшілік ол баянның мойнындағы нәрсе. Жаңағыдай интервью беруге, қоғамдық өзінің бейнесін қалыптастыруға келген кезде мен мысалға білгенімді айтып, ақылымды айтып отырамын. Сондай жан жақты, сондай үлкен жұмыстардың жиынтығынан қандай да бір жаңағыдай жоба пайда болады, кешью немесе басқа. Ал сіздердің орталыққа келіп жұлдыз атану үшін қыздардың қалтасы қомақты қаржыға толып келу керек пе? Олар қалталы қыздар біздің орталықтан қалталы қыз көрдіңіз ба? Жоқ, кез келген Баян Есентаеваның продюсерлік орталығына келу үшін соның атына жұлдыз болу үшін олар енді ақша төлеу керек қой? Жоқ, ақша төлемейді. Баян Есентаева егер де ақшасы көп адамдарды продюсерлік ететін болса, қазір мысалға ол продюсер ретінде атақты болмаушы еді. Өйткені ақшасы бар адамдардың әдетте таланты болмайды көбінесе. Сондықтан да олар ақша төлейді. Ал егер де сенің талантың болып жатса, ол продюсердің өзінің өнімі ғой. Оған оның байлығы, әкешесінің кім екені, қайдан шыққаны маңызды емес. Ең біріншіден қарапайым, мысалы Жанар Дугалованы алып қараңыз. Саусақпен кез келгенін санап беруге болады. Жанар Дугалованы алып қараңыз. Павлодарда қарапайым мәдени қызметкерлердің отбасынан шыққан, жалпы Иранғайып ағамыздың жиен қызы болып келеді ол. Ақындығы бар, жаңа қаны да бар шығармашылыққа деген. Камшат Жолдыбаева ол жаңағы Ақтау Маңғыстау облысын Порт Шевченко деген жерінен қарапайым отбасының қызы. Айдана Мединова семейдің қызы. Ондай бір жаңағыдай арттарында ешкімде тұрмаған.
Құдайға шүкір, орта, кәдімгі қарапайым қазақтың семьяларына шыққан қыздар. Ал Айгүл Иманбаеваны да бір миллионерша деп ешкім айта алмайды шығар, ол да өз шығармашылығын, өз еңбегімен тырнақтап, жинақтап келген адамдардың бірі. Сондықтан да жоқ, бізде әлі күнге дейін ондай жоба болған емес, біреудің ақшасына қарап, жаңандай бір жоба жасап, теледидарларға беріп, атын шығарып берем деген мәселе. Ондайдың барлық, ондай ұсыныстар өте көп түседі. Оны жасырудың қажеті жоқ. Қабылдамайсыз. Көп түседі. Иә. Баянға өте көп келеді. Жаңағы бизнесте жүрген азаматтарымыз бар, билікте жүрген азаматтарымыз бар, өте көп келеді. Олардың барлығы да ешқашан қабылданбайды. Олар түсінбейді шынын айтқан кезде, неге қабылданбайтынын. Ақша табуға болатын кәсіп, бірақ неге екенін білмеймін, баян оған мойынсынбайды. Керек емес дейді оған. Гүлнұренді, өзіңізге тоқталайықшы. Сіз бұл орталыққа қашан келдіңіз, қайдан келдіңіз, мамандығыңыз қандай, сіздің сөйлеп отырған түріңізге, сөз саптауыңызға қарап бір филолог. Жоқ, филолог емеспін, мен журналистпін, мамандығым журналист кәсіби. Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін тәмамдаған кезінде. Мен өзім туған жерім оңтүстік жақ, Шымкент. Кезінде арман қойып келгенбіз Алматыға. Сол журналистиканың қыр-сырын меңгергенше жаңалықтарда жұмыс істеп. Республикалық арналарда істедіңіз ба? Иә, Қазақстан телеарнасында шеф-редактор болдым жаңалықтардың. Оған дейін оңтүстік Астана телеарнасында бас редактор болдым. Оған дейін кәдімгі жаңалықтардың журналисті болдым. Баян екеуміздің танысуымызға да себепші болған сол микрофон мен камера. Оператордың сөмкесін көтеріп, қоқыстарды аралап, пенсиясын алмаған апалардың жырын тыңдап, бармаған істемеген нәрсеміз жоқ. Бұл өте жаңалықтарда жұмыс. Жаңалықтарда үлкен мектеп болды. Жаңалықтармен қоса сараптаманы алып жүрдім кезінде, эфирде болдым. Сондықтан да үлкен сондай бір мектептен өттік біз. Қазіргі журналистердің, тележурналист, менде жаңа баяғының кемпірлері ұқсап, қазіргі журналистер деп айтам ғой. Негізі интервью алып отқанда барлығы белгілі болады ғой. Жалпы әлі күнге дейін менің қол астымда жұмыс істеген журналистер, қазір біреуі Бельгияда, біреуі Англияда жұмыс істейді, солардың бәрі айтады ғой. Гүлекен, біздің немісті қарап жіберіңізші, апта кезеттен шығайын деп жатыр, анан шығайын деп жатыр деп әлі күнге дейін журналистер звондап мен пікірімді сұрап отырады. Сондай бір талаптың жоғары болғандығының бір септігі. Бірақ журналистикадан кеттіңіз? Журналистикадан неге кеттім? Мен дәл қазіргі айналысып жүрген шаруамның бәрі журналистиканың дәп ортасы ғой. Енді мен ойлаймын, бұрындары бір камера, бір оператор және мен істейтін болсақ, дәл қазір үлкен студияларды басқаруға тура келеді. Бұның барлығы телевизиялық өнімдер. Біз телеканал Қазақстан телеарнасынан кеткеннен кейін жалпы жасыратын жоқ, біз кез келген бас редактор болсын, шеф редактор болсын, өздігінен жұмыстан кетпейді. Бізде мынау қандай да бір құбылыстардың, өзгерістердің әсерінен жұмыстан кетеді. Басшылық ауысады, немесе идеология ауысады деген сияқты. Сон бірнеше рет сондайға ұшырағаннан кейін мен өзім кешке таман осылай үйіме келіп, бала шағама қарап, сол кезде кішкентай балалар, үш қызымды, сонда ойлағам, неге мен ылғи қандай да бір тербелістердің құрбаны болуым керек, болды жетеді деген. Өзіме сондай бір ой келді, бірақ ол кезде мен білген жоқпын, немен айналысам, не істейтінімді. Сөйтіп отырған кезде баян телефон шалды, не істегелі жатсын. Мен айттым, мен әзірге шешкен жоқпын, пока отпускі демін деп. Соны кездесейік деп кездестік. Сол кезде оған бір бизнес ортадан ұсыныс түскен екен, Шайын магазин деген глянцевый журнал шығару туралы. Бірақ орыс тілінде сен соған жетекшілік етесің бе деп. Сосын мен айттым, мен білмеймін енді орыс тілінде қалай болады, мен ылғи қазақша, қазақ редакциясын басқарып жүрген адаммын деп. Ол жерде сенің тілің емес, сенің басқарушылық қабілетің керек деп. Сонымен келісіп, соны басталып кетті. Кейін бірте-бірте біз Шайын продакшн орталығы құрылды. Ғашық жүрек бірінші фильмін түсіретін кезде киноға ешқандай қатысым жоқ, сол кезде де баян отырғызып қойды, сен атқарушы продюсер боласың деп, мен білмеймін ол кезде менің міндетіме не кіреді, не істеу керек екен. Сонан кейін мен сонда қалай деп сөйтіп едім, ешкім де білмейді, бәріміз бірінші рет істеп жатырмыз ғой, өзің сенің қолыңнан бәрі келеді деген сияқты. Сөйтіп жаңа режиссер айтады, маған объекті керек, мысалы маған түрме керек дейді.
маған аэропорт керек дейді, оның барлығы режим нысандар мысалы. Сол кездерде баяғы жаңалықтарда істеген бүкіл информация бастағы өз көмегін тигізді. Барлық жерде өзімнің таныстарым, өзімнің бұрын қоластында істегендер, немесе бірге істеген әріптестер әдетте пресс-службалар арқылы шешіледі ғой бұлардың барлығы. Телефон шоу осындай осындай деп, әйтеуір сол міндетті бір айдың қалай өтіп кеткенін білмейміз, түсіріп шықтық сол нені. Дәл қазір мысалы, үш күннен кейін сериал басталғалы жатыр, менің қиялыма кіріпте жүрген жоқ қалай түсіреміз деген, әйтеуір түсіретініме сеніндімін сол нені. Осы сериал туралы сұрайын дегенім, Твиттер арқылы білгеніміз, сіз ол жақта бір рөлді сомдайсыз. Өзіңізді актриса ретінде... Актриса ретінде. Жалпы мен Алматыға келген кезде 91 жылы. Менің әкем кезінде жаңағы ауылдың кісілерін білесіздер ғой, әртіс болғандарды ұнатпаған. Сол әкешесінен тығылып, жаңағы Шымкентте технологический институт бар. Соған түсем деп кетіп, институт культураның режиссер мамандығы бойынша оқуға түсіп келген екен кезінде. Сөйтіп ешкімге айтпай бір жыл оқыған. Оны болашақ инженер деп жүрген біздің атамыз өте сондай ауыз дуалы үлкен кісі болатын, көп адам сыйлайтын үлкен қызметтегі. Баласының әртіс болатынына мүлдем қарсы болған ғой. Сөйтіп одан кейін, бір жылдан кейін біздің сол Шымкентте тұратын әпкеміз айтып қойыпты. Осылай балаң нені бітіріп, түсіп бірінші курсты бітіріп атыр деп. Содан айғай шу шығып, институттан шығарып алыпты мен әкемді. Әртіс болмайсың. Әртіс болмайсың, режиссер болмайсың деп. Содан оның да мінезі оңып тұрмаған болса керек, содан енді барды тағы оқуға түстесе, ол барып физкультурнаға түсіпті. Сөйтіп футбол командасына кіріп кеткен ғой. Содан оны тағы да жаңа нормально оқып жүр десе, келмейді дейді үйге. Содан іздесе жаңағы Шымкенттің футбол командасымен Өскеменге бір жаққа кетіп қалған. Содан тағы артынан іздеп барып, әкемді үйге әкеп, соның ақырында болмағасын жаңағы институт культураның дирижерлік факультетіне қайтадан восстановить етіп, соны бітірген. Сол басынан өткен сондай бір жағдайлардың бәрін әкем өмір бақи айтып жүретін, ауылдағы мәдениет үйінде өзінің кружогы болатын. Кейін сол ауылдағы жастарды жинап, спектакльдер қоятын. Мен ойнайтын сол жерде, кішкентай қыздардың рөлін. Кейін Қажымұқанның туралы кино түсірген кезде соның рөлін ойнаған Әлеухан деген актер, менің әкемнің труппасының актер, тракторист бұрынғы мамандығы. Сол лениншіл жасқа шыққан кезде мен папым алып келген Алматыға соны. Сөйтіп бекітіліп кетіп, Әлеухан деген біздің көршіміз, тракторист, Қажымұқанды ойнап шыққан. Сол өзі бәрібір қанша кетсе де, сол шығармашылықтың ажақ бер жағында жүрген кісі ғой. Соны мен келетін кезде айтты, қызым сен театральныйға барасың ба, мен саған барынша көмек көрсетемін деді. Мені кезінде әкем түсінбеп еді. Мен саған барынша көмек көрсетемін деп. Жарайды деп сөйттім. Сон келген екен Фарида Шарипова, менің әкемнің өте жақсы көретін актриса, ұстазы болатын. Жұмат Шайынның атындағы театрда жұмыс істеген бұрын бірге. Сол кісіге алып барды Әлесінде Әуезов театрында. Сөйтіп, ол кісі мен осылай сөйлесіп отырды. Ананы сұрады. Мен өзім актриса болам деп кәдімгідей, бірақ юридический факультетке түсем деп баяғыда өзімнің атама сөз бергенім бар жаңағы. Өнерді жақтырмайтын. Ол да ішімде тұр. Бірақ мен алтын медальмен келіп тұрым, қайда түссем де жолым ашық болатын. Сөйтіп жаңағы Фарида Шариповамен сөйлесіп отырмын, ол кісі мен ауыл туралы сұрап жатыр, апам, атам туралы сұрап жатыр, бәрін айтып бердім ғой. Сол кезде айтты, Молдабек сен мына қызың неге барса да болады актерлыққа, бірақ мына қызыңның тілі жақсы екен, журналистикаға апар деп. Актриса болатын адам кез келген уақытта өз жолы болып кетеді. Мынандай тілі бар қызды сен актерлікке апарып қорғылма, журналист болсын, қалай ойлайсың деп сөйтті. Сосын мен айттым, мен де негізі барғым келеді журналистикаға деп. Мен ол кезде Қазақстан пионеріне, сосын Ақжелкен, тағы бір журналдарға көптеген мақалаларым шығатын. Мектеп кезінде. Ол кезде мен журналист болуды армандаған жоқпын, бірақ жаңағы әр жерден жазып атады ғой балдар, хаттар. Соларды көріп өзім қызығатын да жазып жіберетінмін. Сөйтіп ылғи да жарыққа шығатын менің жазғандарым. Сөйтіп КазГУ-дың журналистика факультетіне барып біліп едік, айтты, сіздің қызыңыздың шыққан мақалалары болса, онда аламыз деп. Содан баяғы менің әжемнің несі ғой, тигені, мен кішкентайымнан шыққан мақалаларын бәрін қырқып алып, неге жинай берген екен. Мынандай салафанмен мешоктен бүйтіп әдемілеп, қаптап, каждыйын өйстіп қаттап қойған екен. Соны мен білетінмін. Соны апама звондадым ғой, сізде бар ма еді деп. Иә бар деп беріп жібере қойды.
Содан журналистика факультетіне түсіп кеттім. Сол кейін... Актриса болан деп тұрған жерде журналист болып кеттіңіз. Ол кезде білмеймін, менде бір сондай бір, қандай да бір мақсат болмады ма, дәл сондай бір актриса болсам деген мынандай бір ұмтылыста болған жоқ. Маған жалпы журналистика жақын болды сол кездің өзінде. Құдайдың өзі бәрібір түптеп келген кезде алып келді. Кейін ғашық жүрекке түсетін кезде жаңағы бұл коммерциялық жоба болды ғой. Анау актер мынанша тұрады, мына актриса мынанша тұрады екен деген сияқты бағалар шыққан кезде арамыздан іздей бастадық. Ақшамыз жетпей барады. Шығынды азайту үшін әңгіменің ашығын айтқанда. Сөйтіп жаңағыдай кішкентай-кішкентай рөлдерге Асқар Ұзабаев кастинг өткізе бастады. Сонымен мен онсызда басым қатып жүрген адаммын. Ол ойнауға ешқандай нем жоқ. Компьютердің алдында отырам, телефонда отырам, сөйтіп отырған ем, берге бер деп шақырып алды, сен мектеп директорын ойнайсың деп. Мені қой қайдағы ойнаған, мен вообще атыстайын деп сөйтіп ем, жоқ сен түрің келіп тұр, добрый адамға кел көрейік деп. Соны проба жасап көрді, бол сен ойнайсың деп. Сериалда ма, фильмде ма? Фильм, ең бірінші ғашық жүрек. Балалар үйінің директорының рөлін берген. Сөйтіп, содан тағы да жаңа түсіру алаңында мен күліп жатырмын. Асқар, осыдан 10-15 дубль жасайтын болсаң, өзіңнен көр, мен саған кәсіби актриса емеспін ғой деп. Сөйтіп едім, ей жоқ, ештеңе де жоқ, ойнап шығасың деп. Ешқандай да көп дубль болған жоқ, айтқанын істеп, бәрібір қанда бар нәрсе де. Содан кейін ғашық жүрек несінде сериалында біз өз-өзімізді ойнадық. Енді осы жолы жаңа трактористтің махаббаты негізгі оқиға ауылда өтеді. Біздің шығармашылық топта ауылды ішінен білетін мен екем. Жаңағы Асқар Ұзабаев Тараздың қаланың жігіті, баян болса да қаланыкі. Сондай жалпы бүйтіп ауылды ішінен білетін адам азды. Содан жаңағы проба өткізеді ғой. Берік Айтжанов келеді. Біресе мен кемпір болып ойнаймын, біресе келін болып ойнаймын. Әйтеуір ана қасында тұрып актерді көру үшін давай сен тұра сал дейді, соны тұрып ойнаймын. Соны Айгүл Иманбаеваны көрген кезде мен сауыншылыққа нет. Ал біздің ауылымызда үлкен ферма болатын союзым кезінде. Сол фермаға жиі-жиі баратынбыз, өйткені менің бір туысқан ағам сол ферманы басқарды да қайта-қайта баратынбыз. Мен деген ол сауыншылардың барлығын жақсы білемін, қалай болады, не болатын. Содан қасында тұрып қосалқы рөл жай бүйтіп істеп тұрған ғой сауыншының рөлінде. Соны біткеннен кейін Асқар, болды Гүлнұр, сен сауыншы болып ойнайсың. Мен айттым, мен уақытым жоқ ойнайтын, сен болады уақытым деп сөйтіп бекітіп жіберді. Солай-солай кез келген нәрселер өзінің рет-ретімен. Ол эпизод емес, ол кәдімгі рөл? Ол эпизод емес, ол рөл. Ал қанша сериядан тұрады бұл сериал? 16 сериядан тұрады. Біз мынау 40 километр жердегі ауылда түсіреміз. Күнде сол ауылға барып жаңағы баяғы қазекемнің мәселелері, біз жаңа айтып отырмын ғой, біздің ұлттық трагедия деген сияқты. Жалпы дәл қазір келісімін беріп тұрған адам 10 минуттан кейін айнып қалады деген сияқты, сондай бір күрделі процесс жүріп жатыр. Дегенмен бұл сериал түсіріледі, уақытында эфирге шығады. Кез келген нәрсе сондай бір кедергілерден тұрмаса қызық болмайды ғой. Көрермендеріңіз қашан көре алады сериалды? 42 айында Ел арна телеарнасынан көре алады. Қай күні дәл эфирге шығатынын білмедім, ол өз телеарнаның құзырындағы мәселе. Біз 42-ке дайындап береміз. Ал енді әрине ол әзірге құпия шығар, дегенмен бұл сериал аты да өз бір ерекше, трактористтің махаббаты дейді. Махаббат жайлы фильм ба? Махаббат жайлы, иә, өте сондай бір жылы, комедияға толы сондай бір сериал болады. Жұлдыздар бар ма ішінде? Жаңағы айтып сұрап отырған баянның фильмдерінің бәрі жұлдыздар ма? Иә, жұлдыздар бар, иә, әрине. Бірақ ең басты құрам ол актерлер. Жоқ, жаңағы дұрыс сұрақты өзім дұрыс қоймадым. Жаңағы шоу бизнес туралы ма бұл фильм? Жоқ, шоу бизнес туралы емес. Бұл фильм жаңағы қалада тұратын парфюмериялық магазиндердің қожайыны, өмірінің барлығын тек ақшамен есептейтін кейіпкер әйел. Баян тағы да ойнайды ғой? Жоқ, Баян ойнамайды, Кәмшат Жолдыбаева ойнайды. Жоқ, осы сериалда ойнамайды? Ойнамайды. Болмайды ғой, Баян көрмейтін.
Камшат Жолдыбаева ойнайды, сондай сүйтіп жүрген қыз есеппен тұрмысқа шыққысы келеді. Сонда қандай да бір жағдайлардың әсерінен ол ұшаққа отыра алмайды да, өзінің машинесімен көлігімен Астанаға жол тартады, жолда жаңағы аварияға ұшырап, есінен танып қалады, сөйтіп бір ауылға түседі. Оны тауып алатын тракторист, өзінің қайдан келетінін, кім екенін білмейді. Сол жаңағы ауылдың бүкіл нанын илеп, есігін алын сыпырып, жаңағы кемпірдің айтқанын істеп, әбден көрмегенді көреді. Сонда негізгі идея бұл сериалдың ауылдың тіршілігімен таныстыру? Ауылдың тіршілігі, иә, оның жаңа жалпы айтып отқан тақырып махаббат болғанмен жаңағы ауылдың адамдарының тіршілігі. Қалай өмір сүріп жатыр, қалай ақша тауып жатыр, келін мен ененің арасындағы қарым-қатынас, жаңа әйелдерін жұмысқа жіберіп қойып, үйлерінде арақ ішіп жататын еркектер, жаңағы жұмыссыздықты жою жолындағы сәтсіз қадамдар, сәтті қадамдар деген сияқты жемқорлық. Өте күрделі тақырыптар. Өте күрделі тақырып, иә, жаңағы әкімшілік тарапынан қолдаудың болмауы, кез келген жерде жемқорлықтың бар екені, бармақ басты көз қысты әрекеттерінің бар екені, барлығы қамтылады. Кәдімгі ең бастысы ауылда тұратын адамдардың өмірін олардың көз алдында сондай бір кейіпте беру. Менің ылғи айтатыным, адамдарды көрерменді алдауға болмайды. Идея автор сіз емессіз? Жоқ, біз мен емеспін. Өйткені сізге идея авторы. Бұл идея біз ғашық жүрек біріншіні түсіріп жатқан кезімізде, жаңағы түсіру площадка дейді, осы жерде келген. Сонда келесі фильмді осындай алып түсірсе қайтеді деген. Содан сол идея былайынан жүрді да, Асқар Ұзабаев пен Данияр Күмісбаев екеуі ақыры сценарий жазып шықты. Кейін ол сценарий еларна телеарнасына ұсынылып, қолдау тапқаннан кейін осылай түсірейін деп жатырмыз. Бәрекелді, құрметті көрермендер, міне алдағы уақытта, алдағы күзде еларна телеарнасынан тағы да бір сериал көреміз, қызықты сериал, жаңа өздеріңіз естідіңіздер, не туралы болатын. Гүлнұр, сіз осы шоу-бизнесте жүргеніңізге, ішінен жүргеніңізге біраз жыл болып қалды, қарап отырсам. Көңіліңіз тола ма осы бүгінгі қазақ эстрадасына? Көңілім толады, неге толмасқа? Біз жалпы көңіліміз толып үйренуіміз керек. Менің де мысалы көп нәрсеге көңілім толмайды. Иә, Твиттерден байқағаным сіз. Мен көп нәрсеге көңілім толмайды. Мен өзім жалпы адамдардың арасындағы азғындықты, көре алмаушылықты, қызғаншақтықты, ең бастысы сауатсыздықты өте жек көретін адаммын. Кез келген сөйлем болсын, кез келген сенің аузыңнан шықсын, сенің саусағыңнан шықсын, кез келген дүние сауатты болу керек. Егер сен қазақ тілін жақсы білетін болсаң, сен сауат сөйлеуің керек. Егер сен орыс тілін жақсы білетін болсаң, ол да дәл сондайды қарап тұрған кезде. Бірақтан да мен өзім, жаңа ең басында айтып өттім ғой, кейбір кісілердің оғаш қылығын көрген кезде, ең бірінші өзіме сол сұрақты қоямын, егер де мен сол кісінің орнында болсам, не етер едім деген сияқты. Сондай кезде менің миыма неше түрлі ойлар келеді, менің одан жақсы нәтижелерге жету жетпеуім екі талай деген сияқты. Солай өзімді өзім басам. Жалпы менің сондай бір, не дейді, ішкі миссиям бар. Біздер қазақтар дұрыс ойлай білсек, сауатты ойлай білсек, бірімізді біріміз ана кетсеше, барсеше, құрып кетсе деген сияқты әңгімелер айтпасақ бір-бірімізге, да? Сосын жаңағы, ой, ақшасы бар ғой, ақшасы болғаннан кейін не істемейді, немесе, ой, Баян Есентаева анау, Сазалем СМС-тің ақшасынан байып жатыр, сосын жаңағы, ой, жаңағы бәленше түгенше үйтіп жатыр, бәленшенің екінші әйелі бар екен, бәленшенің түгеншесі бар екен деген сияқты, осындай әңгімеміз көп та қарап тұрған кезде. Соның барлығы жаныма батады. Оның барлығы негізі біздің цивилизациялық түрде дамуымызға тежегіш. Мен мысалы ауылға барған кезде бүйтіп түкіріп тұрған адамдарды көремін, қақырынып тұрған адамдарды көремін, да, кекіре салатын адамдарды көремін. Ол тек қана ауылда емес, қаланың өзінде, да, мәдениеттен жұрдай адамдарымыз өте көп. Олардың да кінәсі емес. Мысалға, егер де ауылда мәдени орталықтар жұмыс істесе, мәдениет үйлері бұрынғыдай жұмыс істесе, жастарымыз қандай да бір қойылымдар қойса, көркем өнерпаздар үйірмесіне қатысса, үлкен библиотека, кітапханалар болатын кезінде. Сол кітапханада бәленбаймын кітап болатын, соның бәрін оқыған адамның бірі менмін. Мен сияқтылар көп еді сол кезде ауылда. Және де қазір мүлдем басқа ұрпақ. Олардың баратын жері де жоқ, іздейтін құнды дүниесі де жоқ. Сондықтан да біз осындай
мәдениетсіз ұрпақты дәл қазір көзіміз көріп отыр. Мен мысалға өзімнің балашағыма күнде айтып отырам, дұрыс сөйлеп үйрен, жекіме үйрен, өзіңнің мысалға қазір да, ну, беспонтово деген мысалы жастардың ортасында сөздер бар, неше түрлі жаман сөздер айтады. Солардың барлығы бар. Одан қашып құтыла алмаймыз, бірақ онда айтатын орта болады, айтпайтын орта болады. Олар қоғам мен үйді, достарының ортасында жүрген ортаны, осы үш ортаны айыра білсе. Сонда біз ең болмағанда жаңа қақырынған, түкірінген, боқтаған, айғайласқан көріністерден арылар едік. Ол мүмкін бе, мүмкін емес пе, мен оны білмеймін. Бұл бізге, біздің басымызға біткен үлкен трагедия. Жаңағыдай, егер кез келген адам, кез келген ана, әке, сонымен айналысатын болса, ең болмағанда бір қандай да бір нәтижеге қол жеткізуге болады. Мүмкін біздің балаларымыз емес, немерелеріміз сондай бір жағдайға жететін шығар. Мысалы, мен жақында Париж қаласына барып келдім. Қарап отырсаңыз, үлкен мәдениеттің ошағы екені көрініп тұрады. Жай, мысалы, кетіп баратқан адам болсын, отырған адам болсын, қаншама туристер мысалға, да? Барлығы жерде бір ту құдаймай деп бейтіп, біздегідей бір жеркенетін нәрсе жоқ, да? Неге мысалға оларда сонда бізде ондай емес? Біз қашаңғы жабайы боламыз, біз қашаңғы көк көрпенің астында бүлкілдеп жата береміз шынын айтқан кезде. Соның барлығы мен жабайылық пен айтып отырған. Мен мысалға соны көрген кезде, сондайды көрген кезде мен ылғида айтам. Неге сіз осылай істеп тұрсыз? Танмасам да, танысам да, сен неге өйтесің деп жүйкемді жұқартам. Бірақ мен оны олардың көзінен ешқандай да бір түсінген сияқты бір нәрсенің нышанын көрмеген кезде өзімді өзім жек көріп кетем. Мен бар, біреудің баласы айдаладағы, мейлі жарайды, білгенін істесін деген сияқты. Бірақ көрген сайын жаңағыдай бір сон азаматтық позиция болу керек қой, кез келгенімізде азаматтық позиция болу керек. Біз сол бір арзан сондай бір болмаған нәрселерден құтылайықшы, менің ең үлкен арманым сол. Мысалы, саз әлеміне студенттерді алып келеміз көрермен ретінде. Мен сол жерде тұрып, солардың тілінде сөйлеймін. Мысалға, қарап тұрсаңыз, олардың барлығы жоғары оқу орнының студенттері. Ал істеп тұрған қылықтарын көрсеңіз, ешқандай да бір мәдениеттің нышаны жоқ. Барлығы былай-былай, жаңа қайда, сағыз ауызда, алдыңда үлкен адам тұрма, бұл үлкен бір шоу түсіріліп атырау, бұл бір жұрттың барлығы қарап отқан дүние-ау деген сезім жоқ көпшілігінде, барлығында деп айта алмаймын. Жалынып, жалбарынып, әкем, көкем, сендер жақсыңдар, осы түсіріліп алғанша тұра тұрыңдар деген жақ, бұтыр бұрын беріп, суын беріп, әрең ұстайсын. Мысалға да, қарап тұрған кезде. Міне қайда жатыр. Сонда бізде мәдениетті жастардың бөлігі бір кішкентай ғана процент болып тұрғы, түсіндіңіз ба? Ең толғандыратын мәселе сол. Осы соңғы кездер ғой, осы жаңа жастардың арасында бұл басым көпшілігі, жаңа сауатсыздар дейсіз, сіз айтып отқан адамдар соңғы, сіздердің заманда жаңағы болды. Біздің заманымызда да болды, мысалға, кез келген мысалы ауылда болады ғой, жаман оқитын балдар болады, жақсы оқитын балдар болады, жаман оқитын балдар сол ауылда қалды, тракторист болды, бала шағасы да тракторист болады, Құдай қаласа. Сонда бұл заман келе жатқан нәрсе, бірақ бір нәрсені естен шығармаңыз. Мысалға біз, менің өзім кластастарым, өз замандастарымды алып қарайтын болсақ, бізде орташа оқыған балалардың өзі, қыздардың өзі, біз жарысып Абайды оқитынбыз, жарысып Әуезовті оқитынбыз, жарысып Соқпақбаевты оқитынбыз, да, қарап тұрған кезде. Солардың шығармаларын қызу талқыға салатынбыз, әрқайсымыз, әркім өзімізді кейіпкерлерді таңдап алатынбыз, солардың өмірінен бір үлгі алуға, немесе жиіркенуге тырысатынбыз. Сондай бір қандай бір рухани тереңдік болатын. Бәрібір де ең екілік баланың өзі біздің сөйтіп былай жасап жатқан тартысымыздан бірдеңе алып қалатын. Түсіндіңіз ба? Ал қазір бізде не? Бізде құндылық интернет қазір. Ол да жақсы, одан қашып құтыла алмайсың. Заман талабы сол, әркім өз заманының кейіпкері. Біздің көретініміз Гарри Поттер қарап тұрған кезде. Неге мысалы ғашық жүрек көп адам әлі күнге дейін сенбейді, ғашық жүрек ең кассалық фильм десе. Бәрібір де көрдіңіз ба, қаншама жаңаға
не болсын, Гарри Поттер болсын, қаншама жаңағы аватар болсын, қаншама әлемдік премьералар келіп жатсын, бәрі ұлтқа өзінікі керек. Сусап тұр, сондықтан да халық келіп көрді. Өзінің қазағын көріп сөйледі. Yeah, өзінің қазағын. Бұның барлығы, мысалға, бүгін бар, ертең жоқ дүниелер, бұл технология, бұл техника, бұл технология, бұл информация. Информация дегенге секунд сайын өзгеріп жатқан дүние. Ол жерде мәңгілік құндылықтар табу өте қиын. Ал мәңгілік құндылықтардың барлық кітапханаларда тұр. Сол жерге барса барсын, бармаса ең болмаса ойлансын. Мәдениеттіліктің барлығы қайда жатыр? Шығармаларда жатыр. Үлкен көне көз қариялардың тілінде жатыр. Соның бәрін айта берсең әңгіме көп. Жалпы жұрттың бәрін дізе мүмкін емес, жұрттың бәрінің миына әсер ету мүмкін емес. Мен сізді өзіңізді танығаным, сізбен танысқан площадка бұл Twitter. Бір Twitter-де сіз Twitter-де тегін психологқа теңепсіз. Сонда қай жағынан ол сізге психолог? Мысалға, кейде қарап отсаң, жаңағыдай бір нелер бар да, пять умных мыслей дейді, там какие-то афоризмы келіп атады ғой. Өзің бір нәрсеге ренжіп отырған кезде сондай бір ұтымды айтылған сөздерді көріп қаласың. Өзіңді өзің басасың. Немесе біреу өзінің басындағы қиын жағдай туралы жазып атады да. Оның қасында сенің жағдайың әлдеқайда алқам шүкір. Сондайларды көрген кезде тәубеңе келесің. Тәубеңе келесің дейсіз ғой. Бір дегенмен мен сіздің твиттерлеріңізді бір кеше басып алып едім. Мынаның бәрінен бір психологиялық кітап жасауға да тіпті болады. Бұның бәрі сіз өзіңіздің жаңағы бір белгілі бір эмоцияға берілген кезде жазатын сөздеріңіз бе? Әлде бұл отырып жоқ, мен қандай күйде жазасыз? Осы твиттеріңіз ерекшесіз, мен ол ерекше жақсы көріп оқимын. Ол кез келген менің жазған сөйлемім, ол ешқашан алдын ала ойланып бір жерге жазып қойған нәрсе емес. Мен мысалы жұмыстан келе жатсам да, машинеде отырсам да, үйге келсем де, телевизордың алдында отырсам да, ойыма сондай бір ой келген кезде соны дереу жаңағы аласап жазып жіберіп отырам. Ондағы мақсатым мен бір өзімнің ақылгөй, парасатты немесе білімді екенімді көрсету емес. Жалпы мен білем, Twitter-да өте жастар көп. Солар оқыған кезде ең болмаса бір секундқа ойланса, өздеріне бір қандай да бір сабақ алсын деп деген сияқты оймен. Содан кейін біз жалпы журналистер болсын, кім болсын, жалпы өнерде шығармашылықта жүрген адамдар, біз эмоцияның құрбанымыз, эмоцияның құлымыз деп айтуға болады. Біз кез келген нәрсені эмоциясыз қабылдай алмаймыз. Мысалға, мен айтып отырым ғой әлгі, жақында мен өзім әже атандым, менің үлкен қызым. Yeah, немерелі болды. Сол кезде есі дұрыс әжелер, мысалға, өз әже болдым, құдай осы немерем келді деп сондай бір сезімдерде болады шығар деп ойлаймын да өзім. Ал мен өзім елде болған жоқ ол кезде. Келгенге дейін менде ешқандай сезім болған жоқ. Барлығы сұрап жатты, қалай өзің сезініп атсың, даже бабушка деген сияқты барлық нелер. Да-да деп қоям, бірақ ішімде ешқандай сезім болған жоқ. Ал келіп жаңағы бара жатырмын ғой көруге, машинеде кетіп баратып, сол жерге жақындаған сайын ішімде қандай да бір толқыныс пайда болды да. Соның әжем есіме түсті. Менің әжем айтатын, қаншама немере сүйген кісі шөбере сүйіп өмірден өтті. Сол кісі айтатын, қанша немере сүйіп, сен неден туылған кезде, роддомнан алып шыққан кезде, түріңе қарап тұрып, ой, қандай сұлу деп ойлаған бе, кірпіктерің мына жеріңе дейін түсіп жатқанын көрген кезде деп. Сол әжемнің айтқандары бәрі есіме түсіп келдім ғой, өзімше бір қандай да бір баланың осындай бір несі көз алдыма келіп. Сон көрген сәттен бастап менде сондай бір болады ғой, температурам көтеріліп кетті болады ғой. Ыстығым көтеріліп, сондай бір түсініксіз күйде болдым да. Сондықтан да мынау эмоция деген өзі белгісіз нәрселер ғой. Сондай бір шақтарда, бір эмоцияға берілген шақтарда жазылатын твиттер олардың барлығы. Өткенде бір досым айтып жатыр, сен афоризмдер деген кітап сенің атыңнан басып шығарайын ба твиттерде жазғандарыңнан деп. Мен айтып жатырмын, шығара бер, мен бар кезде қолданып үлгер деп. Өйткені шын мәнінде тәрбиелік бір мәні бар, ой тиетін сөздер жазылады сіздің твиттеріңізде. Рахмет, енді сирек жазылады дегенмен жазылады, сондай бір салмақты ой тастайды. Кейде осы твитті жаңағы әйтеуір болу үшін жаза беретін адамдар көп қой. Ылғи да лентада сол кісілер тұрады,
оқысылердің бір твитінің ортасында бір 5 минут болу мүмкін, әйтер жаза береді, да? Ал мен кейде ойлайым, мен біраздан бері іштеңе жазған жоқпын ғой, бірдеңе жаза сылайым ба деген ой келеді маған. Сон сұлай құрастырып жазам да, сон жазып атқан кезде менің ойыма келеді, да? Неге сен жұрттан қалыспау үшін, немесе твитта болу үшін бірдеңе жазуың керек? Сен жазғың келіп тұрған жоқ қой деген, сразу сол жерде өшіріліп кетіледі ол нәрселердің барлығы. Мен үшін ең бастысы, менің өзімнің соны жасағым келгендігі маңызды. Мені жұрт оқиды ма, оқымайды ма, ол екінші, үшінші мәселе. Сондықтан да ең бірінші мен өзімнің соған деген құлшынысым болу керек. Твиттерден бөлек қандай әлеуметтік желілерде тіркелесіз? Фейсбукта бармын, ВКонтакте де бармын, Mail.ru-дың бұрыннан бергі қолданушысымын. Жалпы мен мынау интернетке байланысты, жалпы жаңа технологияға байланысты нәрселердің барлығын тез меңгеріп аламын, тез игеріп аламын. Сондай бір қабілетім бар, сондықтан да солардың ішінде болғанды жақсы көремін, бүкіл жаңалықтың ішінде жүргенді жақсы көремін. Ол кәдімгі кәсіби сондай бір нәрсе шығар журналист болғаннан кейін. Ал бірақ жаңа бұрындары ондайға мән бермейтін едім, сенің қанша оқырманың бар деген сияқты нәрселерге түптен мән бермейтін. Осы твиттерге келгелі жаңағы әзіл мен әзілдің ортасында кетеді ғой, сенде қанша, менде қанша деген сияқты. Сондай кездерде жаңағы әзілдеп мені оқыңдар, менде неше түрлі эксклюзивті информациялар бар деп әзілдеп жазам, өзім күлкім келеді артынан. Жұрттар шынымен қабылдайды шығар деп. Негізі шынымен қабылдаймыз. Мен шынымды айтсам, ол шыным емес, мен дәл сол кездегі бір қандай бір кішкене ғана әзілім болып есептелінеді. Бірақ енді оның да нәтижесі бар, сондықтан да жалпы әзілді жақсы көреміз, біз өзіміз өз ортамызда әзілді жақсы көреміз. Кейде жаңағы айтып қоямыз ғой, бүгін 20 фолловер жинай аласың ба деп спорласып, иә жинаймын деп, өткенде сөйтіп спорласып 2 сағаттың ішінде 24 фолловер жинап, жай мынандай өзіміздің арамыздағы әзіл әңгімелерден туындайтын нәрселер, да? Негізі әзілден басқа жаңағы өзіңіздің ойыңызды, эмоцияңызды жазудан басқа интернетті не үшін қолданасыз? Мен интернетті түрлі ақпарат алу үшін. Мен мысалы күнде тұрған кезде Казинформды қараймын, Ньюсру.комды қараймын, РТР-ді қараймын, ОРТ-ны қараймын. Бүкіл Қазақстанға қатысы бар сайттарды, қатысы жоқ әлемдік саясатқа байланысты сайттардың барлығын қарап шығуға тырысам. Ең соңғы информацияларын оқуға тырысам. Бұрыннан келе жатқан кәсіби. Жұмысыма қатысты. Онша бір интернеттің қажеті бар деп айта алмаймын. Өздеріңіздің шығармашылығыңыз бөлісуге, жаңалықтарды жеткізуге интернет қолданбайсыз? Ондай қолданбаймын. Білмеймін, мен мысалға өзіме бір түрлі ар санаймын сондай нәрселер жасағанда. Неге екенін білмеймін. Мен кейде твиттерге жауаптар келіп жатады ғой, жұрттар ретвит жасап жатады. Мен осыны айтқым келеді негізі. Өзін өзін мақтаған өгіз тентек деген сөз бар ғой қазақта. Сол менің миымда қалыптасып қалған. Біреу сені мақтаса, мақтасын, ол сенің жүрегіңе жақын, дәл сол сәтте сен үшін бір сондай приятный сәтті. Ал оны бүкіл твиттерде отырғандардың бәрі сені мақтағанды жақсы көреді деп кім айтты? Ол дұрыс емес. Мысалы, мақтауды ретвит жасап, мысалға қалыңыз қалай деп біреу жазып берсе де ретвит жасап, рахмет деп жазып берсе де ретвит жасап ататындар болады ғой. Ретвит дегеніміз бұл қандай да бір жақсы ақпаратты өзіңнің оқырмандарыңмен бөлісу. Ал сен туралы жазылған ақпараттың бәрі жақсы екен деп оқырмандарың ойламайды ғой. Мен осы нәрсеге қатты бір кейде жазғым келеді, бірақ ойлаймын, не шаруам бар деп. Ондай білмеймін мен, біз твиттердің өзін бір сондай бір дандайсытын бір алаңға айналдырып жібердік та. Біреу жаңағы бағдарламасын шығарып атса да, ал көреміз деп жабылып жаңағы қарап отырамыз. Біреу бір бәле жазса ретвит кетіп атады, оны сен оған дейін оқып болғасын, ол тағы да келіп атады. Мейлі ғой, оның барлығы бола берсін, бірақ ол жерде де бір талғам болу керек сияқты. Талғам болу керек, өзіңді өгіз тентек болмау керек қой. Кез келген нәрсенің уақыт болды деп көрсетіп жатыр. Әдетте бір сағатқа жеткізе алмаушы едік сұхбат. Бүгін өте қызықты сұхбат болды. Мына сіздің жаңағы жұмысыңыз туралы, шығармашылығыңыз туралы біздің көрермендерге пайдалы, өздеріне пайдалы нәрсені тоқып алады деген үміттеміз. Сосын бір нәрсе айтайыншы, бұл интернетке байланысты ғой, жаңағы твиттер деп жатырмыз. Бір нәрсе бар да, жаңа айттым ғой, қазақты қазақ мазақ қылады деген сияқты. Бізде мысалы менің оқырмандарым бар, мен оқитындар бар. Біраз уақыт жаңа Қайрат Нұртас бізге сайқын мазақ болды.
одан кейін тағы біреулер жаңа сайқы мазақ болды, өкініш деген сөз хит болды қарап тұрған кезде де. Сондай нәрселердің бәрі арзан шынын айтқан кезде, күлкім келеді менің. Мысалы біреулер айтады, Қайрат Нұртас жаулап алды деп та, сенің тура соның әнші болмауының себебі тек қана Қайрат Нұртас сияқты да. Ода емес қой мәселе. Мәселе адамның өзінде. Қайрат Нұртастың миллиондаған кемшіліктері бар. Иә, бар. Бірақ ол еңбектеніп, соның бәрін жасап жатыр ғой, тыпырлап жатыр. Халық оны жақсы көреді. Қанша жерден сен ол туралы неше түрлі өкінішті нәрсе жаз, оған қарап жатқан халық жоқ. Оның өзінің уақыты келеді. Кезінде лас қоймай болды ғой. Сол сияқты Қайрат Нұртастың да өзінің саябыр сейтін уақыты келеді. Ол бүгін болар, ертең болар, ар күні болар, оны тек қана Құдай біледі. Сондықтан да жаңа отырып алып, біреулерді мазақтап, жаңа хэштег ашып алып, кез келген болатын, болмайтын нәрсеге жаңа қыстыра беру, шынын айтқан кезде адам зығырдан қайнатады да. Мен сол үшін Твиттерден бір апталап, екі апталап кетіп қаламын кейде. Адамдардың соншалықты арзан қол, арзан көңіл, арзан жүрек екенін көргенде, мен өзім байкот жариялаймын Твитқа. Екі апта, үш апта кірмей қоямын. Кішкене саябырсығаннан кейін қайтып барып кіремін. Ең жаманы жоқ болып кетуінің себебі сол екен ғой. Сондай бір болады ғой, болмашы пендешіліктің құлы болып кетеді да барлығы да. Бірінші өзіңе қарап алшы, шырағым. Содан кейін жаз, содан кейін айт. Сондай нәрселерге көңіл бөлсе деймін да, мына интернет деген бұл деген не сияқты ғой, наркотик сияқты ғой, бәріміз осы үңілеміз де отырамыз, қараймыз да отырамыз, не жазып жатыр екен, не қойып жатыр екен. Бұл деген санаға әсер ететін нәрсе ғой, соны ұмытпайық. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыз осымен тамам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін бізде қонақта Shine Star Production продюсерлік орталығының атқарушы продюсері Гүлнұр Мамасарипова болды. Сіздермен бірге болған мен, Зарина Баетова. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.